Өкпедегі қақырықты жібітіп жөтелді жоқ қылатын ересектерге арналған және кішкентай балаларға арналған екі түрлі сироп дайындаймыз. Алдымен бізге құйрық май қажет болады. Құйрық майды видеода көріп тұрғандарыңыздай өте ұсақтап турап аламыз. Одан кейін бізге осындай шыны ыдыс қажет болады. Ыдысты тазалап жуып, құйрық майды ішіне саламыз. Банкымыз батып тұратындай етіп су құйып, қайнатып аламыз. Бір қайнап шыққаннан кейін оттың астын орташа етіп қойып, 3-4 сағаттай баяу отта қайнатамыз. Содан бізде осындай стерилденген май дайын болды. Бұл майды 1 жастан асқан балаларға, яғни өте кішкентай балаларға беруге болады. Ал екінші түрін дәл осылай құйрық майды ұсақтап турап алып, табамызға ешқандай май құймай тұшытып аламыз. Кішкентай ыдысқа сүзіп алып сақтасаңыздар болады. Бұл ересектерге арналған сироп. Видеоны соңына дейін қарағандарыңыз үшін рахмет. Баршаңызға ем болсын.